Қазақстан жаңа Жібек жолы орталығындағы ауқымды экономиканың, Орталық Азияның локомотиві болып табылады. Мемлекет инвестициялау үшін дұрыс секторды іздейтін инвесторларға арналған идеалдық шешімді ұсынады. Табиғи бай ресурстарды иеленіп отырғаны ешкімге де құпия емес. Қазақстан әлемдік сұранысты қанағаттандыру үшін мұнай мен газды қоса алғанда пайдалы қазбалардың ірі жеткізушісі болып табылады. 2017 жылы Қазақстан мұнай өндірудің ең жоғары деңгейіне қол жеткізді. Күніне барреліне 1,73 миллиард асады. Біздің табиғи газды өндіруіміз жылына қуаты 27 миллиард текше метр рекордтық көрсеткішпен жаңа биіктерге қол жеткізді. Көз қуантады. Алайда бұл тарихтың бір бөлігі ғана. Ірі инвестициялар мұнай өндірудің құндылығын арттырады. Пластмасса және мұнай өнімдері секторында өнеркәсіптің тыңайтқыштарын өндіру гүлдене түсуде. Тек қана Қытай құны 500 миллиард доллар ірі химиялық нарықтың одан әрі орнықты өсімі үшін мүмкіндік айқын. Сонымен, барша әлемнің инвесторлары Қазақстанның бірегей мүмкіндіктерін қалай пайдалана алады? 24/7 қызметі ұсынатын әмбебап кәсіпорын бола отырып, біз барлық сіздердің инвестициялық сұраныстарыңызды кешенді қолдануды қамтамасыз ете келе, инвесторлар үшін бірыңғай байланыс нүктесі болып табыламыз. Алғашқы қадамыңызды басыңыз. Қазақ Инвест сіздің инвестициялық саяхатыңызды қолдайды.